Армысыздар, құрметті көрермендер! Эфирде Музлайф жаңалықтары. Алматыда танымал хит әндердің авторы, ақын Бағдаулет Арыстанның «Уақытша бәрі» атты кітабының тұсаукесері болып өтті. Эстрада жылдыздарының басқосуымен өткен жиында ақынның сөзіне жазылған әндері орындалып, ерекше сый-сияпаттар табысталды. Енді Бағдаулет Арыстан ол жақсы ақын, біраз бір хит әндердің сөзін жазған, өлеңге әнге сөзді жатқызып шығарады. Бұның шығарған өлеңдері әнге жатып қалады, әндері, сөздері. Ұйқастары жақсы ұнайды маған. Менде де бір өлеңімді сөзін «Ұмытпа сен менің» деген бір әніме сөз жазып берген. Оны мен өзімнің жеке концертімде орындадым. Қазір не көп композитор көп, не көп қазір ақын көп қой. Қазір көп деген ақындармен бүгінгі мынау тойы болып жатқан Бағдаулет Арыстанның бір сөзіне жазылған бір ән жазсақ деген бір сондай бір ой болып жатыр. Мерекелік жиынға келген жұлдыздардың өмірінде, шығармашылығында қандай жаңалықтар болып жатқанын сұрап білді. Бейнебаян түсіретін ондай ой жоқ. Егер енді жақсы ән шығып жатса, ой, осы хит болады ау деп жатса, түсіреміз. Жеке өмірімде пәлендей бір өзгеріс болып жатқан жоқ. Енді не жазсам да мен Инстаграмға бір нәрсені жай түртіп қойсам да, барлық осы әйтеуір сайттар, тіпті менің таңғалғаным, орысша сайттар қазақша жазған менің постымды аударып тұрып береді. Сонда ұялдым, керемет бір әдемі, бір өзімнің арманымдағы үй, ол енді клубный дом дейді, Лафайет. Сол жерден үй алдым, және де Құдай қаласа ремонтты да бастап кеттім. Шығармашылықта аса көп жаңалық жоқ, бірақ сол бір екі шан жазып қойдық, Құдай қаласа. Соның біреуіне клип түсірем бе деп отырмын. Біз енді өткенде мамыр айында Оренбургқа барып қайттық гастрольдік сапармен. Сол жаққа барып, Ақылбек Жемене екеуміз, құрдасым екеуміз, сол жақтың қазақтардың шақыртуымен, қандастарымыздың шақыртуымен Орынбор қаласында бір концерт бердік, и ертеңгіні Орск қаласында екінші концертімізде екі концерт беріп айттық. Енді өнер адамдар қандай жаңалықпен бөліседі? Жаңа әндер туынды, бұрынғыдай емес, бір бейне жазып жатырмын деп те қазір өтірік айта алмаймыз, сондықтан да әндер жазылып жатыр. Ақын Бағдаулет Арыстанның және барша эстрада жұлдыздарының шығармашылығына телеарнамыз атынан мол табыс тілейміз.